Облыста санитарлық шаралар жалғасуда. Шілде айының соңына дейін қала аумағындағы тағы 133 көшеге зарарсыздандыру жұмыстары жүргізіледі. Бұған 35 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. Мамандардың айтуынша, қажетті қоспалар жеткілікті. Әскери құрылым қызметкерлері мен Қызылорда тазалығы мекемесі халық көп шоғырланатын ескі базар, қалалық демалыс паркі, теміржол, автовокзал және үлкен көшелерге дезинфекциялық ерітіндіні сеуіп жатыр. Індетке қарсы залалсыздандыру шараларына 140 адам жұмылдырылған. Бүгінгі таңда COVID-19 індетінің көптеп таралуына байланысты облыс аумағында залалсыздандыру жұмыстары жалғасуда. Оған қала аудан әкімдіктері тарапынан қажетті қаржылар бөлініп отыр. Бүгінгі таңда Қызылорда қаласында залалсыздандыру жұмыстарына әкімдіктен бөлек әскерилерді тарту жұмыстары ұйымдастырылуда. Яғни, ағымдағы жылдың 13 шілдесінен бастап облыс аумағында орналасқан Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігінің әскери бөлімінің жеке құрамынан 30 адам аталған жұмыстарға тартылып, залалсыздандыру жұмыстарын жүргізуде. Қазіргі таңда жоғарыда көрсетілген әскери қызметкерлер дезинфекция жұмыстарын бекітілген кестеге сәйкес күнделікті шамамен 10 тонна ерітінді мен 50 мың шаршы метрге дезинфекция жасауда.